Қазақстан темір жолының жүк айналымы 252 миллиард тонна шақырымға жетті. Бұл тәуелсіздік жылдарындағы ең жоғары көрсеткіш. Бүгін компания басшысы Нұрлан Сауранбаев ел президентіне осылай есеп берді. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаевқа инфрақұрылымдық жобалар жайында баяндады. Айталық, алдағы 3 жылда 1285 шақырым темір жол салынбақ. Бұл жүк тасымалын ұлғайтып, еліміздің экспорттық әлеуетін арттырады. Құрылысқа 85% отандық өнім мен қызметтерді пайдалану көзделген. Главе государства было доложено об основных результатах. Мемлекет басшысына компаниямыздың былтырғы жұмысының нәтижесімен темір жол саласын дамытудың алдағы жоспары, сондай-ақ берілген тапсырмалардың орындалу барысы жөнінде баяндадым. Жүк тасымалындағы жетістіктерімізді айттым. Мемлекет басшысы темір жол инфрақұрылымын дамытуға және жаңғыртуға қатысты бірқатар нақты тапсырма берді. Оны орындауға бар күшімізді саламыз. Биыл Астанада 25 мектептің құрылысы басталады. Жайлы мектеп ұлттық жобасы бойынша салынатын бұл білім ошақтарында 100 мың бала оқитын болады. Бүгін мемлекет басшысының қабылдауында болған қала әкімі Жеңіс Қасымбек осылай деді. Сондай-ақ қалада ауыз су, газ, жылу станциялары мен жылу электр орталықтары салынып жатқанын айтты. ССС 3 станциясы тәулігіне 100 мың текше метрден астам суды тазаласа, Тұран газ жылу станциясы 8 миллион шаршы метр тұрғын үйді жылытатын болады. Аталған нысандардың құрылысын жыл соңына дейін аяқтау жоспарда. Мемлекет басшысына қаладағы әлеуметтік экономикалық жағдай туралы және 2023 жылға көзделген жоспарлар бойынша мен баяндама бердім. Мемлекет басшысы осы мәселелер бойынша жалпы қаланың инженерлік инфрақұрылымы, әлеуметтік инфрақұрылым туралы арнай тапсырмаларды берді және үлкен мәселе мына қаланың абаттандыру мәселесі, әлеуметтік нысандар, мектептер, балабақшалар бойынша ерекше тапсырмалар берілді. Елімізде Қазақстан Республикасы президентінің жанынан ғылым және технологиялар жөніндегі ұлттық кеңес құрылады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев тиісті жарлыққа қол қойды. Кеңес отандық және шетелдік ғалымдардан жасақталады. Олар ел ғылымын дамытуда маңызды стратегиялық шешімдер қабылдауға оң септігін тигізуі тиіс. Кеңес отандық ғылымның дамуына қаншалықты серпін қосады? Осы және өзге де сұрақтарға жауап іздеу үшін еліміздің ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбекті студиямызға шақырған едік. Саясат мырза, кеш жарық, студиямызға қош келдіңіз. Үлкен рахмет. Осы ұлттық кеңестің құрылуы ел ғылымына не береді? Әуелді осыдан бастайықшы. Енді біріншіден халықаралық тәжірибеге қарасаңыздар, ғылымға және технология инновацияларға ерекше көзбен қарайтын, ерекше үлкен үстем көрсететін елдерде президенттердің жандарында осындай арнайы кеңес немесе сол ғалымдар тікелей президентке үн тастайтын, өз рекомендациялар беретін бір тұрақты платформалар бар. Сонау 1930-1930 жылдары Франклин Делано Рузвельт деген атақты ақыштың профессоры дәл осында бірінші кеңесті құрған тұғын. 1666 жылы Францияның ұлттық ғылым академиясы құрылғаннан бастап бірінші корольға, енді қазір Франция республикасының президентіне дәл осындай кеңес ретінде өз функциясын атқарады. Бізде де Қасым-Жомарт Кемелұлы сол халықаралық тәжірибенің бәрін көрсетіп бергенде бірден қолдап өзінің жанында осындай кеңесті құрып алды. Бұл нені береді? Біріншіден ғылыми қауымдастық енді тікелей президентке өз ұсыныстарын, дүниежүзінде ғылыми дүниеде болған жаңалықтарды, біздің елімізге әсер ететін технологиялық ғылыми жетістіктерді немесе біздің халықаралық нарықтарға шыға білетін бір нақты ұсыныстарды беруге рұқсат береді. Екіншіден президентке де мүмкіндікте алады ғой. Әрине, президентке де жақсы, неге десеңіз, күнделікті шешім қабылдағанда ақпараттың жетіспеуі сапалы шешім қабылдауын шектеуі мүмкін. Сондықтан мысалы осы кеңестің құрамында атақты физиктер, Нобель сыйлығының лауреаттары да кірді. Джордж Смут деген атақты физик 2006 жылы физика Нобель сыйлығын алған физика саласындағы сол кісілер мысалы енді дүниежүзінде болып жатқан жетістіктерді тікелей президентке баяндап тұрады. Осы дүниежүзілік тәжірибе ақшта дедіңіз 1930 кейін Францияда олар қаншалықты серпін берді ғылымның және жоғары білімнің дамуына? Енді мысалы сол Франклин Делано Рузвельттің жанында болған сол тұрақты кеңес
атом бомбасын берді дүние жүзіне. Манхэттен, атақты Манхэттен жобасы. Айға адамдарды апарды, Аполло бірінші миссиясы. Ақштың осы соңғы 50-70 жылдағы технологиялар және ғылым саласындағы үстемдігін қамтамасыз етті, бұлай қарасаңыз. Өзіңіз атап өттіңіз, осы кеңестің құрамына Нобель сыйлығының лауреаттары да енет, кіреді дедіңіз. Сонымен қатар бұл қалай жасақталады? Бұл құрамда кімдер болуы мүмкін? Бұл құрам біріншіден ұзақ мерзімде емес, 3-4 жылға белгіленеді. Белсенді, мықты өзіміздің отандық ғалымдарымыз және де шетелде өзіміздің қазақтан шыққан, қазақтың ішінен шыққан қазақстандықтарымыз, отандастарымыз мықты лабораторияларды басқарып отырған. Мысалы, Марат Сапарбаев деген кісі біздің отандасымыз, 90-шы жылдарда Әл-Фарабидің түлегі, өзіміздің Қазақ ұлттық университетінің қазіргі таңда Париж қаласында Францияның жетекші биология және биотехнология лабораториясын басқарып отыр. Немесе Альпішев Жәнібек деген, ол менің өз жерлесім, Семей қаласының тумасы, қазір Австрия ғылым және технология институтының жетекші үлкен суперконденсаторлар лабораториясын басқарып отыр. Осындай мықты-мықты азаматтарымызды да біз осы кеңестің құрамына шақырдық. Демек, елдің өзі де, ел азаматтары да кейін сондай мықты отандастарымыздың бар екенін де біледі ғой. Соның ол бір, екіншіден ақырындап олардың сол жетекші ғылыми орталықтарында жасаған жұмыстары мен технологияларды ақырындап өзімізге де тартсақ деген ойымыз бар. Жаңалықтармен бөлісіп отырсаңыз жақсы. Түсінікті, енді жылдың басында министрліктің алқа отырысы өтті. Осы отырыста басымдық берілген бағыттардың бірі ретінде гранттардың көбейетіні жөнінде айтқан едіңіз. Еңбек нарығында ескеріпсіздер, грант қандай мамандықтарға көп бөлінеді? Қай бағытта? Енді бұл жоғары білімнің енді тікелей қазір өткен жылдан бастап негізгі басымдық бағыт техникалық мамандықтар. Олардың ішінде инженерлік, машина жасау, энергетика саласында, мұнай-газ саласында және өте үлкен басымдылық ауыл шаруашылығына. Агрономия, селекция, генетика, өсімдіктерді қорғау бізде үлкен тапшылық бар осы салаларда. Сондықтан мықты-мықты шетелдік университеттерді әкеліп, біз қазір мықты серіктестіктер жасап отырмыз. Өздеріңізге мәлім, ақштың үлкен бірнеше университеті ашылды Қазақстанда, Аризона университеті Петропавл қаласында. Ресейдің ең мықты екі университетін алып келді. Қазір ала жаса осы жылы тағы да бір 2-3 мықты университет ашылады. Олардың ішінде Шотландияның ең көне, ең мықты техникалық университет Хэриот Вот Ақтөбе Жұбанов атындағы өңірлік университетінің негізінде кампус ашылады биыл. Демек, мектеп оқушыларына техникалық мамандық, сонымен қатар ауыл шаруашылығына қарай бағыт алса дұрсе, биология, физика, химия. Енді сосын әрине қазір ақпараттық технологиялар саласында үлкен тапшылық, ақпараттық қауіпсіздік, дата сайенс, ақпаратпен жұмыс істеу өте үлкен тапшылық бар еңбек нарығында осы бағыттарда. Жалпы осы алқа отырысында сіз сонымен қатар ғылым және технологиялық саясат туралы заң әзірленетінін айтып қалдыңыз. Онда қандай өзгерістер көзделеді? Бұл заң не туралы болмақ? Ғылыми саламызды шын мәнінде де біріншіден дамытып, екіншіден экономикаға тікелей үлесін қосқымыз келеді. Сондықтан үлкен реформаны бастап жатырмыз. Президенттің тікелей тапсырмасымен де, қолдауымен де. Үш негізгі бағыт. Біріншісі, ол енді біз өзіміздің басымдылық бағыттарымызды нақты айқындауымыз керек. Неге десеңіз, ғылым ресурстарын шектеулі. Әр ғалымға ақшаны жетпейді. Ғылыми қауымдастықты, ғылыми ұжымдарды, институттарымызды енді нақты әр саланың проблемалардың шешуге бағыттауымыз керек. Екінші үлкен басымдылық бағыт, ол бизнесті ғылымға бетін бұруымыз керек. Неге десеңіз, бизнес ғылыми жетістерге, ғылыми инновациялық өнімге бет бұрмаса, оның мотивациясы болмаса ғылымен айналысуға, ғылыми жетістіктеріміз, бұлай қарасаңыз, тұтынушысыз қалады. Ол бизнестің мотивациясы қандай болу мүмкін? Салық арқылы, инвестициялық саясат арқылы, бюджеттік саясат арқылы. Яғни, қазіргі таңда қарасаңыздар, біз салық кодексінде де кіріп отырмыз. Осы заңның арқасында бизнеске жүйелі түрде мотивация беріледі. Жеңілдік береді, мотивация беріледі. Сен қазір тек өзінің сол дәстүрлі өндірісімен айналыспа, бір қадам ғылымға атсаң, саған мына жақта мемлекет
10 адам көмек көрсөтөдү. Және де үшінші негізгі маңызды бағыт ол әрине кадрларды даярлау. Қазіргі таңда біздің жоғары оқу орындарымыз өкінішке орай ғылыми кадрларды даярламайды. 626 мың студентіміз бар. Олардың ішінде 1%-ға да жетпейді PhD докторларымыз, 7% магистрлар, 92% бакалаврлар. Яғни біздің университеттеріміз өкінішке орай толыққанды зерттеу форматына көшкен жоқ. Бұл негізгі бағытымыз жаңа буын, жаңа тұрпатты ғалымдарымызды өсіріп, ғылымға қосуымыз керек. Енді бұл ұзақ мерзімді жұмыстардың бір басы ғой. Алайда енді ғылым және жоғарғы білім министрлігі болғаннан кейін осы жылы нақты қандай жоспарларыңыз бар? Өйткені бұған дейін ғалымдардың көп айтатын, жаңа министрлік бізге көңіл бөлмейді. Дәл солай. Дәл солай. Мектеппен айналып жатыр, ал бізге мүлдем қарамайды деп. Министрліктің бөлінуі өте уақыты мен өте керемет бір қадам болды, шешім болды. Неге десең, шын мәнінде де ғылыми зерттеу институттарымыз жетім қалып қалды. Ең бірінші үлкен қазір мына 6 айдың ішінде шешкен сұрағымыз қаржыландыру. 3,5 есе қаржыландыру мәселесін шештік. Жалақы, әлеуметтік пакет, мінекей 2 есе жалақы өсті. Өткен жылдың өзінде 152 000 орта 272 000-ға көтердік біз. 1,5 миллионға дейін қазір жетекші ғалымдарымыз алып отыр. 1200 жетекші ғалымдарымыздың жалақысын өткен жылдың 42-нен 70%-ға өсірдік. Былтыр 58 миллиард болса, қаржыландыру ғылымның биыл 158 миллиард. Келесі жылы 244 миллиардқа көтердік. Бұл президенттің тікелей ықыласы, тікелей қолдауы, үкіметтің өте керемет қолдауы. Екінші үлкен мәселе ол қазіргі таңда мына гранттардың санын да өсіру, сапасын да өсіру және әр ғылыми ұжымға нақты бір нысан беріп қою. Мүмкін енді сіз жай мақала жазып, ғылым өз бетімен, экономика өз бетімен, өндіріс өз бетімен, енді негізгі мақсат осы биылғы тікелей солардың мақалалары экономикаға әсер ету керек. Дәл солай. Әр мақала, әр ізденіс нақты өндірістің, нақты кәсіпорынның проблемасын шешу. Осы жерде саясат мырза, енді сөздің ашығы бұған дейін ұстаз мәртебесі деп келді. Енді ғалым мәртебесі деген керек сияқты. Дәл солай. Енді біз енді эфир уақыты шектеулі. Алдағы уақытта сіздерден тағы осындай бір үлкен ауқымды жұмыстарды күтеміз. Ғалым мәртебесін де өсіретін және көтеретін. Сіздің каналыңызға келгенім бірінші рет, енді алла жазса осылай кездесіп тұрып, біз сіздердің көрермендеріңізге ғылым және білім саласындағы ең қызық жаңалықтарды беріп отырайық. Жақсы, көп рахмет. Эфирге келіп, тұшымды жауап берген үшін алғыс білдіреміз. Рахмет үлкен. Ғылым тақырыбын тарқатайық. Болашақ бағдарламасының үш түлегі әлемнің үздік ғалымдарының қатарына енді. Стэнфорд университетінің сарапшылары мықтыларды Elsevier ғылыми баспасының соңғы мәліметтеріне сәйкес іріктеген. Олар өзге ғалымдар көп сүйенген ғылыми еңбектер арқылы танымал авторларды айқындаған. Сол үздіктердің бірі Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің профессоры Ратбай Мырзақұлов. Ғалыммен әріптесім Асылбек Тойбек кездескен еді. Сюжетті көрейік. Ратбай Мырзақұлов ғұмырын ғылымға арнаған ғалым. Астрофизика, гравитация, космология және солитон теориясындағы еңбектері бұған дейінде әріптестері тарапынан жоғары бағаға ие болған. Соңғы бірнеше жыл қатарынан еліміздегі ғалымдар арасында өз саласы бойынша нөмір бірінші үздік ғалым дәрежесінен түскен емес, ғалымның биылда табанды еңбегі үздік деп танылды. Бірден екі рейтинг бойынша мықтылар қатарынан көрінді. Стэнфорд университетінің зерттеушілері барлық ғылым жолында еңбектеріне ең көп сілтеме жасалған және соңғы жылы еңбегі ең көп қолданылған ғалым ретінде үздіктер қатарына қосқан. Ғалым менен қылым менен тоқ мейілсу деген ол бір-біріне қарсы нәрселер. Сондықтан адам өмір бойы зерттеумен өту керек. 16 жыл болды осы Евразия ұлттық университетке келгенімізге. Сонда келген кезде мен қасымда бір 5-6 бала бар шәкірттерім. Қазір осы жерде жұмыс істеп жүр кафедрада. Солар менен 9-10-ға 12-де мына өлкеде отыратын едік. Мына корпусқа кіргізбейді. Енді сол еңбектердің бәрі міне қазір көрініп жатқан. Әріптестері ғалымның жоғары жауапкершілігінен шәкірттерінің білім мен ғылымға деген құштарлығын ояту үшін қолданатын оқытушылық әдіс тәсілдерінен өнеге алып келеміз дейді. Студенттер мен оқытушылардың ғылыми қызметін ұйымдастыру бағытында әрдайым тың бастамалар көтеруден жалыққан емес. 300-ден астам оқу әдістемелік құралдардың да авторы. Мен профессор болсам да, мынау 13-ші жылы келген кезде Томсон Редер шетелдің журналдарында, Скопс деген журналдарға мен ешқандай да статьям шықпаған болады мақалаларым. Енді осы кісіге келгеннен кейін адам қанша жыл өмір сүрсе, сонша жыл үйрену керек.
Сондықтан осы мақала жазу кезінде осы шетелдік журналдарға барлық кафедраға үлгі осы кісі болып отыр. Ратбай Мырзақұловтың көптеген шәкірттері де ғылымның шыңына шыққан, білімі телегей теңіз, еңбегі ерен профессордан дәріс алып тәрбие көргенімізге бақыттымыз дейді олар. В настоящее время я являюсь докторантом. Қазір мен докторантурада білім алып жатырмын. Ғылыми жетекшім Ратбай Мырзақұлов. Ол космология ғылымын жан-жақты зерттеген, физика, математика саласының жілігін шағып майын ішкен ғалым. Сондықтан менің жолым болды деуге болады. Ратбай Мырзақұловтың ғылымға деген құштарлығы мен ілімге деген ізденісінің дәлелі ол 2010 жылы болашақ бағдарламасымен ақшта білім алған, кейін балаларды әке жолын қуып шетелде оқыған. Қазір оның әулетінде 20-дан астам физик, математик ғалым бар. Асылбек Тойбек, Нұрдәулет Қарабаев, Жібек жолы. Қазақстан мен Иран арадағы сауда айналымын 3 миллиард долларға жеткізуге ниетті. Қос тарапта бұл бағытта жұмыс істеуге дайын. Бұл туралы премьер-министр Әлихан Смайылов пен Иранның ауыл шаруашылығы министрі Сейед Джавад Садати Неджаттың кездесуінде айтылды. Тараптар бірінші кезекте аграрлық және көлік-логистикалық сектордағы келісімдерді жандандырмақ. Былтыр қаңтар-қараша айларында ресми Тегеран мен алыс-беріс мөлшері 500 миллион долларға тең болған. Осы орайда Әлихан Смайылов Иранға 250 миллион долларға бағаланып отырған 75 тауар түрін жеткізе алатынымызды мәлімдеді. Бұдан бөлек тараптар солтүстік, оңтүстік дәлізінің жұмысын реттеуге келісті. Осы арқылы екі ел арасындағы тауар айналымы 2025 жылға дейін жылына 10 миллион тонна тауарға дейін жетуі мүмкін. Иран Қазақстанның Парсы шығанағындағы маңызды сауда экономикалық серіктесі. Біздің елдеріміз арасындағы тауар айналымы өткен жылы қаңтар-қараша айларында шамамен 500 миллион долларды құрап 20%-ке өсті. Дегенмен біз өзара сауда көлемін ұлғайту бойынша бұдан да жоғары әлеуетті көріп отырмыз. Мемлекет басшысы Иранға сапары аясында тауар айналымын 3 миллиард долларға дейін ұлғайту міндетін қойды. Бұдан соң үкімет басшысы жұмыс сапарымен Шымкент қаласына барды. Әлихан Смайылов шаһардағы бірқатар нысанды аралап, ірі инвестициялық жобалармен танысты. Нұрлан Әлімбаев рет-ретімен айтып берсін. Үкімет басшысының атбасын тіреген нысанының бірі Шымкенттегі шыны зауыты болды. Қазір кәсіпорын толық қуатында жұмыс істеп тұр. Жылына 800 мың шаршы метр шыны құрылымдарын шығарады. Жұмыстың барлығы толық дерлік автоматтандырылған, жобаның жалпы құны 5-8 миллиард теңге, 200-ге жоқ жаңа жұмыс орны ашылды. Біздің өнім өзінің сапасымен, бағасымен және шығару мерзімен ерекшеленеді, көлеммен ерекшеленеді. Шығаратын өнім 70% Қазақстанның ішкі нарығында, 30% шетелдік нарық, яғни Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстанда сатылатын болады. Жалпы 2022 жылы Шымкентте 51 жоба іске қосылған. Олардың дені ішкі нарықтағы сұранысқа бағытталған. Жобалар әр саланы қамтып отыр. Тіпті шығарылған өнімдер сырт елдерге де кетіп жатыр. Өздеріңіз көріп отырғандай, елде жыл сайын жаңа өндірістердің саны артып келеді. Мемлекет оларға жан-жақты қолдау көрсетеді. Осының арқасында жаңа жұмыс орындары құрылып, халықтың әл-ауқаты артып келеді. Былтыр біз 150 жаңа индустриялық жобаларды іске асырдық, олардың көлемі 2 триллион теңгені құрады. Үкімет басшысы жұмыс сапары барысында қаладағы тағы басқа нысандарды аралап өтті. Миллиондар шаһарында іске асқан ілкімді істердің аяқ алысын екшеп, қала активімен кездесті. Нұрлан Әлімбаев, Олжас Нубидинов, Жібек жолы, Шымкенттен. Алдағы саяси додаға қатысатын партиялардың қатары тағы екі саяси ұйыммен толықты. Бүгін орталық сайлау комиссиясы байтақ және республика партияларына мәслихат сайлауына қатысуға рұқсат берді. Сонымен байтақ жасылдар партиясы 5 өңірде, республика партиясы 19 өңірде өз кандидаттарын ұсына алады. Сондай-ақ бүгін кандидаттардың қанша жарна төлейтіні де айтылды. Бұл сома саяси доданың түріне қарай белгіленеді. Мысалы, мәслихат депутаттығына түсетін әр кандидат үшін саяси партиялар жергілікті атқарушы билікке 350 мың теңге аударуы тиіс. Бұл ең төменгі 5 жалақының мөлшеріне тең. Ал мәжіліс депутаттығына кандидаттар 1 миллион теңге жарна төлеуге міндетті. Бірақ өткен сайлауда 5%-дан артық дауыс жинаған партия сайлау жарнасынан босатылады. Сайлау комиссиясы қандай жағдайда жарна кері қайтарылатынын да айтты. Если по итогам выборов
Егер сайлау қорытындысы бойынша кандидат немесе саяси партия еңкем дегенде 5% дауысқа ие болса, немесе кандидат қайтыс болған жағдайда жарна кері қайтарылады. Ал басқа жағдайда сайлау жарнасы қайтарылмайды және республикалық бюджетке жіберіледі. Судьялардың жалақысы аз, ал жүктемесі көп. Артылған жауапкершілік те зор. Бұл туралы бүгін судьялар одағының кеңейтілген отырысында айтылды. Жиынға қатысушылардың айтуынша, оларға басқа маман иелері секілді еркіндік берілу керек. Қызметтен тыс кезде қысылып, қымтырылмай жүру жағында қарастыру керек дейді фемида өкілдері. Еске салайық, қазір қолданыстағы әдеп кодексі 7 жыл бұрын қабылданған. Әлбетте, кодекс жаңаруды қажет етеді. Өйткені кодекстің құрылымдық жағынан құрылуы бойынша белгілі бір сын ескертпелер бар. Осы кодекс кімдерге арналған? Кім қолдану керек, кім жауапкершілікке тартылу керек деген мәселе. Яғни субъектісі бойынша бізде мәселелер бар, дау бар, әртүрлі пікірлер бар. Мысалы, қызмет етуші судьялар бар, сонымен қатар отставкаға шыққан судьялар бар бізде. Зейнетке шыққан судьяларға құжаттағы қағида жүре ме, жоқ па, ол жағда пысықталып жатыр. Бір анығы, фемида қызметкерлерінің қылығы мен әрекетіне қарай талап қою жұмыс сапасына да әсер етері сөзсіз. Сондықтан мүлк кетуге болмайды дейді жиынға қатысушылар. Мәселен, Америкада сот пен адвокат бір әдеп кодексіне бағынады. Себебі екеуі де заң мен құқық қорғау саласында қызмет етеді. Біз соған жетуіміз керек ақырында. Қазір жету оған қиын, өйткені біз сот жүйесі бөлек, біздің кәсіп бөлек, кедергілер осы Совет үкіметінің кезінен құрастырылған ғой. Сот жүйесі өзінің ішінен ғана өздерінің адам кадрларын өсіріп отырды. Прокуратура өз ішінде өз кадрларын ғана өсіріп отырды. Сырттан кіруге қиын болды. Қазір өзгерістер болып жатыр, бірақ та көп келіп отқан жоқ. Біздің ойымызша басым бөлігі судьялардың, адвокаттардан келуі керек. Түркістан облысында көмір тапшылығы мәселесі шешіле бастады. Әкімдік өкілдері қазір өңірде 1617 тонна көмір қоры бар екенін айтады. Бұдан бөлек, кеше ғана 49 вагон қатты отын облыс аумағына жеткізілген. Оның ішінде Сарағашта 1311, Созақта 100, Арыста 207 тонна көмір жинақталған. Кешеден бері жалпы 151 вагон көмір түсірілсе, тағы 349 вагон жолда келе жатыр. Айта кетейік, қаңтар айының басында күн күрт суытып, өңірде көмір тапшылығы байқалған еді. Министерствомен, теміржолмен, жаңағы басшылармен, кең орындармен бірге келіссөздер өткізіп, Түркістан облысына көмір жеткізуге төрінде келісімге келдік. Көмір жеткізу енді жаңағы арнайы жаңа маршруттармен жіберілетін болады. Маршрут деген жол 60-70 вагон. Бірнеше бағытта бойынша жүзеге асырылады. Негізгі бөлігі мынау біздің Сарығашқа жіберілетін болады. Атырау облысының 18 ауылында алдағы 2 жылда жаңа медициналық нысандар салынады. Бұл туралы өңірдің бас дәрігері Асхан Байдуәлиев мәлім етті. Оның айтуынша, бүгінде Шалғай елді мекендердегі медицина мекемелері әбден тозған. Әрі фельдшерлік пункт пен емхана тапшылығы байқалады. Сондықтан президент тапсырмасына сәйкес ұлттық жоба шеңберінде медициналық нысандарды салу 2023 және 25 жылдары жүзеге асырылады. Айта кетейік, бүгінде облыста 90-нан астам медициналық мекеме бар. Атырау облысымызда осы бағдарлама бойынша 18 медициналық объект салынған деп жатыр. Жобалау сметалық құжаттамалар барлығы әзірленген, дайын, қаражаттылар барлығы шығарылған, енді қазір жұмыстар басталып жатыр. Ал енді келесі жылы біздің осы Атырау облысында 13 қалған объекттер салынады. Оның ішінде медициналық пункттар да бар, фельдшер акушерлік пункттар және дәрігерлік амбулатория. Абай облысында табысты отбасы жобасына қатысушыларға құрал жабдықтар табысталды. Айта кетейік, бұл қоғамның әлжуаз топтарына арналған жоба. Семей қаласы бойынша 29 адам қамтылды. Олар бір ай бойы арнайы оқу курстарынан өтті. Енді міне кәсібін дөңгелету мақсатында қайтарымсыз грант иеленіп отыр. Бүгін жоба жетекшілері келешек кәсіпкерлерге құрал жабдықтарды салтанатты түрде табыстады. Айта кетейік, қазір тағы да 41 адам ниет білдіріп, тиісті кәсіптерді меңгеріп жатыр. На көп балалы ана болғандықтан бұрынғы өзімнің негізгі мамандығымды тастап үйде отыруға тура келді. Және де осындай керемет жоба кезіккендіктен
осы жобаға қатысып, құрал жабдықтарымызды алып, грант ретінде қайтарымсыз грантымызды ұтып алдық. Енді әлде осы жобаға алғысым үлкен. Түркістан облысындағы Төлеби ауданында 9-шы сынып оқушысы қымыз құятын робот ойлап тапты. Оған денсаулық сыйлағыш Асылбек деген атта беріліпті. Жас ғалым бұл жобаны жүзеге асыруға бір жыл уақыты кеткенін айтады. Әріптесім Нұркен Әкімхан жоба авторымен жүздесіп қайтты. Жан Сұлтан Төребек бұл роботты жасап шығару үшін ұзақ уақыт ізденген, тіпті сыныптастарынан сауалнама да жинапты. Содан энергетикалық сусынды жиі тұтынатын достары зиянды өнімдерді қымызға айырбастауға дайын екендігін айтқан. Сол себепті осы роботты жасап шығаруға бекіндім дейді. Бір айдай уақытымыз кетті бұл идеяны іздеуге. Сосын сауалнама алған болатын. Кофеиндік сусындарды қымызбен алмастыра аласыз ба деген сұрақтарға 70% сыныптасым әрине деп жауап бергендіктен неге бұл осындай робот жасамасқа деген ой келді. Оқушы мен ұстазы бұл жоба ұлттық сусынымызды насихаттайтын болғандықтан Асылбектің ұлттық киімде болғаны дұрыс деп шешкен. Робот арнайы пластикалық картаны жақындатқан сәтте сөйлей бастайды. Қымыздың шипалық қасиеті туралы қысқаша мағлұмат бере отырып, ыдысқа шөлді басатын пайдалы сусын құяды. Оның ішінде қымыздың емдік шипалық қасиеттері туралы қысқаша баяндап берейін. Жан Сұлтанның ұстазы бұл жобаны аудандық, облыстық деңгейдегі ғылыми жарысқа алып барып, жүлделі оралғандығын айтады. Жобаны жаздың күні бастадық та жобаны дамытып, күз айында ауданда болған ғылыми жоба жарысына қатыстық. Ғылыми жоба жарысында жеңіске жетіп, облыстық деңгейдегі неге жарысқа барып, оның екі кезеңінен де жүлделі болып қайттық. Енді Алла қаласа, Жан Сұлтан республикаға сараптау комиссиясына өтті жұмысы Жан Сұлтанның. Жан Сұлтан енді республикаға барады деген ойдамыз. Жан Сұлтан сыныбындағы озат оқушылардың бірі. Ол болашақта IT маманы болуды армандайды. Өзі алдағы республикалық жарыста жүлделі орын алатынына сенімді. Нұркен Әкімхан, Жібек жолы, Түркістан облысынан. Қара алтынға бай өлке Атырауда мұнай саласында ерлермен қатар еңбек етіп жүрген қыз-келіншектер, ана әпкелеріміз бар. Солардың бірі Айман Кенжебаева. Барлаушы, геолог маманның еңбек өтілі 40 жылға жуықтаған. Сондықтан саланың қыр-сырын түгел меңгерген. Әріптесім Жұлдыз Қайраттың бейне материалында толығырақ. Айман Кенжебаева ғұмырының 35 жылын мұнай саласына арнады. Еңбек жолын оператор болып бастаған. Ерен еңбегінің арқасында жоғары қызметке дейін көтеріліп, мұнай саласының еңбек ардагері атанды. Әке мен ана жолын қуған ол зейнет жасына дейін талмай еңбек етті. Сөйтіп жүріп өмірлік серігінде жолықтырған. Әке шешем жұмысшы болды, екеуі мұнай саласында жасады. Сондықтан біздер 69 жылы мектеп бітіріп, мұнай институтына түсіп, сонда кеттім экзамен тапсырып, жолдама алып, Жайық мұнай газ деген мекемеге жолдап, сонда жұмысқа келдім. Осы мұнайшы маман таңдағаныма өте мен қуаныштымын. Неге десең, мен сол мұнай несіне келгенде жолдасыммен кездестім. Еңбек бәрін жеңбек бұл Айман Кенжебаеваның өмірлік принципі. Мамандыққа деген махаббат оны мұратқа жеткізді. Бұны әріптестері де растап отыр. 79 жылдан бері танимын бұл кісіні. Сосын енді Айман апа енді әрқашанда мана өзінің тәртіпті, мана жұмысқа өте жауапкершілікпен қарайтын болды. Біз содан соны үйрендік. Бірақ жас болдық бізде, 22 жасымызда бітірдік қой, оқыды. Ұссы сияқты болып көрініп бізге дейтін. Мана қайда, жасадың ба, қашан деген сұрақтар болады ғой. Арғарай енді біз білдік, бүгісте ондай не емес, жауапкершілігі мол адам. Бүгінде Айман Кенжебаева отбасында бақытты ана. Қызметте үлгілі маман кейіпкеріміздің бастан өткерген қиындықтары қазір күліп қана еске алатын әдемі естелікке айналған. Бір кездері арман болған көп дүниесі іске асқан. Өткеніне қарайлайтын уақыт жоқ, белестен белесті бағындырып келеді. Оның бойында дала қызына тән биязылық бар, қала қызына тән алғырлық бар. Ең сол осы да маған ыстық, неге десең, өзімнің маманым бойынша жетістікке жеткенім. Мемлекеттік наградасы ерен еңбек үшін дейтін. Сондай қуанып, сондай үлкен нені көрем осы медальді қол қойған біздің президентіміз, қазіргі Қазақстанның сондай жетістіктерге жетіп, соған не мәз болып отырмын. Феликс.
Жұлдыз Қайратқызы, Нұрбек Шайден, Жібек жолы, Атырау облысынан. Құрметті көрермен, жаңа уақыттың айтары жаңалығы осымен тәмәм. Амандықта қайта жүздескенше, сау болыңыздар.